Русыш ғалжилері Минскве, Ростов-на-Дону гемелерінің йоқ әтілуінде қабатлыларыны құдыра. Ишғалжилерінің фікірінде ақияр жеварлары деңіз заводындаке чықарма кемісі ве деңіз алты қайыққа япылған ұжымны ерлі сәкенлері дәре еткен. Бу ақта АТР телеканалына берген интервьюсында ақиярлы фаал Алекса Фианик білдірді. Оның қайд еткеніне көре ФСБ ве экстремизмнен күреш мәркезі оның арқадашы Игорь Иващенконың евіне тінтувнен басып кірді. Да бір қач инсанның евлеріне де келділер, ама олар есімлеріні айтмамаға реже айттілер. Это люди с проукраинской позицией, но они ничем не занимались, они даже не писали в соцсетях, они не были там блогерами какими-то, они просто ждали, когда придет Украина. Мои друзья, там, мои знакомые хорошие, они, видимо, все это отслеживают, все это прослушивают, и уже пришли уже к таким людям, которые просто, кажется, в душе были за Украину, ну, где-то публично, может, высказывались. Бүкібі сөзде Украинадан емір алып, еріне кетіргенлерінің елбасшысы оларақ руслар аялдавжы ве диссидент Алекса Фианикны қабатлады. Бұны о ФСБ-нің тінтувнен келген дегер арқадашларындан огренді. Тінтув вақтында рус көвечілері Сафианикнен телефон көрішмелері себебінден келгенлеріні ачықладылар. Сабы қомшылары есе дайықы илдан эвел Қырымны теркетмек мәжбүретінде қалған Сафианикны бірқач күн эвелсі Санкидерсін ақияр соқақларында көргенлеріні білдірді. Алының фікірінде ишғалжилерге ақиярдаке рокет салдырысы себебінен яңы бір тінтув далғасы башлатмақ үчін бүкібі медиа шахыс керекле еді. Как бы они вот заточены на работу там с диссидентами антипутинскими, с блогерами, с людьми, кто пишет в соцсетях что-то. А вот когда серьезные противники, когда вот там украинская разведка работает, там серьезные люди уже оказывают вооруженное сопротивление, они этого не могут делать. Поэтому им нужно показать видимость работы своей, что они действуют. Бүкібі тақиплеріні рус көвечілері тейджизатлар әле ноқталар еді демир еларға япылған әрбір рокет салдырысындан соңғыра керчеклештіре. Бүкере вазия дады жидді, чүнке Қарадыңыз флотларының ен бұйық үчінші чықарма кемісі Минск зарар көрді. Мұнен бірабер калибр рокетлеріні ташыған зиманеви Ростов-на-Дону қайығы да бозылды. Көрінішке көре сос яны тінтув далғасы ве тұтылмалар ақта кете. Ама бұлардың эпосы эссассыздыр, чүнке ен мераклысы шундаке Украина ордысы мақсус операциялар темсежілері затен Ақияр деңіз заводына япылған ұжымны қабул еттілер. Ичтимаи ағларда изатлар үчін тінтув кефе сакеннің евіне экстремизмнен күреш мәркезінің темсежілері басып кірді. Олар ерлі ханетші ве коллаборант Александр Талиповның чаққаны себебінден келділер. Ишғалжилерінің білдіргеніне көре Борисенко соядыны ташыған мобюс Санкидерсін Кереч көпіріне ұжымлер керчеклештірілмесі чағыруында бұлынған. Хырымның ишғалден құртарылуына бекілгенде ишғалжилерінің рейсі Владимир Путинге ақаретлер сөйлеген. Бірқаш уақыттан соң тұтылған әр адамны афу тілемеге мәжбүр еттілер. Жинаи дава ашылған ақта шымдылық ешбір мәлімат жоқ. Ишғалжилерінің умуми радионавигацион системіні атеш әрекетті партизанлары тақип етелер. Әрекетінің бір векелінің мәліматларына көре Бахчасарай районы Горка көйінде рус ишғалжилері Чайка адлы радионавигацион системіні ерлештірді. Оучақ ве кемелерінің ноқталарына огрене біле. Айнен оны фаал бір шекілде душман Украинанен жінгте қолана. Радио Свобода мутехасысларына назырлаған арби ноқталар интерактив харитасына көре бұ ошаған системлер Қырымның арби истиқаметлерінде де ерлештірілген. Ишғал етілген Қырымда дизель яқыжығы фиатлар артмаға девам ете ерлі сәкенлерінің білдіргеніне көре ән палы шыр меркезлерінде. Анда дизель фиатлары 79 рублені тешкіл ете. Этрафта біраз да ұджуз 72 рубле, ама бұндан да ұджузыны тапмақ мүмкен дейіл. Айдавжылар ачувлы, ама ишғалжы акимиет маначықлар тапмаға тұрыша. Қырымның сөзді рейсі Сергей Аксенов тариф еткеніне көре яқыжы етерсізлігі Санкидерсін туристлерінің бұйық миқдары ве бол рекет себебінде ендір. Бұл себептен айдавжыларыны сәкенлештірмек үчін о 4 күнлік яқыжы едеге япмаға қарар берген. Сейчас дизель обычный, да? А что такой дорогой, когда подешевее? А почему так подорожал? Просто... Всем сказал, не, а почему нет? Что залили их рынок, не поступило ни одной помощи.